Ассаламу алейкум, қайырлы күн тораптастар. Жоғарыда мынау бір тораптас сұрақ қойып отыр екен. Сол сұрақтарына барынша түсінікті етіп, қарапайым тілмен жауап беруге тырысайық. Бірінші, Қытайшыл деген ат туралы сұрап жатыр екенсіз. Бұл Қытайшыл деген ат, енді қазақта былай сөздер бар ғой, мысалы, базаршыл болып кетті, немесе қайыншыл болып кетті деген сықылды. Енді сол сияқты атаудың бірі деуге болады, мысалы, базарға барғыштай беретін адамды базаршыл дейді. Қайынжұртқа барғыштай беретін адамды қайыншыл, мысалы, жаман күйеу қайыншыл дейді қазақ. Екі сөзінің бірінде қайынжұртын мақтап, жақтап сөйлеп отыратын адамды қайыншыл дейді. Сол сияқты енді ол Қытайшыл деген атауда сол Қытайға бүйрегі бұрылып тұратын, емешегі езіліп үнемі Қытайды мақтап, ойбай Қытай деген әлемдегі ең мықты державалық мемлекет, Қытайға қарсы шығуға болмайды, Қытайдың ойбай пәлен миллион әскері бар, Қытай бізді екі сағатта жаулап алады деген сықылды. Әйтеуір үнемі Қытайдың тасын төрттен қойып отыратын адам. Сондай адамдарды Қытайшыл деп айтпасқа шара жоқ ау деп ойлаймын. Ал енді екінші сұрақ, Қытайлармен фотоға түскен адам Қытайшыл бола ма деп жазған екен. Әрине енді бұрын соңды әлдеқандай да бір жұмыс бабыменен, шаруаменен Қытайлармен фотоға немесе видеоға түскен болса, оның ешқандай да әбестігі жоқ. Алайда бүгінгі таңда мынау Қытайдағы 3-4 миллион қазағымыздың бір көзінен, жас бір көзінен қан ағызып, қалың қазағымызды ұлттық геноцидке езгіге салып отырған, бүтін Шинжаңды үсті ашық түрмеге айландырып отырған сол жауыз коммунист Қытайлардың фотоларын, солармен бірге түскен фотоларын әкеп, құды бір мамасының күйеуіменен фотоға түскендей мақтанып, немесе қазақтың әлдеқандай да бір ұлы тұлғасыменен түскендей мақтанып, оны әлеуметтік желіге салып отыру, әсіресе қазақтың осындай Қытайға деген кегі зығырданы қайнап тұрған заманда оны әкеліп, мына әлеуметтік желіге мақтанып салу, Қытайлармен ішкен арағын немесе басқа да бір отырыстарын мақтанып салу, бұл енді Қытайшыл дегеннен басқа шара жоқ ау деп ойлаймын. Содан кейін үшіншісі, Қытайдан пенсия немесе зарплатадан алатын адам Қытайшыл ма деген екенсіз, дұрыс. Енді мынау Қытайдан өзіңнің табан ет маңдай теріңді, адал еңбекақыңды, пенсияңды немесе зарплатаңды алған адам әрине Қытайшыл болмайды. Ол енді өзіңнің табан ет маңдай терің, адал еңбегің. Алайда осы Қытайдың беріп жатқан пенсиясын немесе зарплатын бейне бір Қытай мені тегін асырап жатыр деп өзіңді Қытайға борыштар сезініп, сол үшін мынау Қытайдың ұлттық геноцидіне, қазақтарға жасап жатқан езгісіне қарсы жұмыс жасап жүрген еріктілердің жағасына жармасып, балағынан алып, олар өтірікші, Қытайда бәрі жақсы, олай ештеме де жоқ деп, Қытайдың сөзін сөйлейтін, сол азынаулақ Қытайдан алған пенсиясына немесе зарплаты үшін сол тоқтап қалмасын деп, Қытайдың сөзін сөйлейтін адам, ол Қытайшыл болады. Сіз мейлі кәріске істесеңіз де, орысқа жұмыс жасасаңыз да, ағылшынға кімге жұмыс жасасаңыз да, олдан алатын пенсияңыз немесе зарплатыңыз ол сіздің алуға тиісті еңбегіңіз. О жерде ешқандай да сіз оған құл емессіз немесе борыштар емессіз. Сондықтан оның былайғы кезде сөзін сөйлеп, олар үшін өліп тіріліп қорғау, ол енді адамшылыққа да жатпайды. Сондықтан ол Қытайшыл болады. Енді мысалға алып айтсаң, иттің итаяғында тұрған асты барып ішкен мысық иттің итаяғынан ас іштім деп ит болып өліп кетпейді ғой. Немесе мысықтың ыдысында тұрған қалған тамағын келіп жеген ит мысыққа борыштар болып мияулап, мысықша мияулап кетпейді ғой. Сол сияқты енді ол тұрмыстың қажеттілігі үшін өзіңнің адал табынет маңдай теріңді алып отырған адам, ешқашан да сен оған борыштар емессің. Сондықтан оның сөзін сөйлеуге қақылы емессің. Ал оны біле тұра солай сөйлеуің әрине бұл Қытайшылық болып табылады. Содан кейін төртінші сұрақ, мына Қытайлармен бірге жұмыс жасайтындар Қытайшыл ма деген екенсіз. Әрине бұл жұмыс деген енді ол тұрмыстың қажеттілігі.
күнің үшін, күн көрісің үшін Қытай мен де, орыс пен де, кіммен біз сода жұмыс жасауға болады әрине. Бірақ жұмыс жасадым екен деп жоғарыда айтқандай, жасап жүрген жұмысыңа мені Қытай жұмыстандырды деп, оған өзіңді борыштар сезініп, оған құл сезініп, оның әлдеқандай да бір документтік алаяқтықтарына көмектесіп, Қазақстанда заңсыз жұмыс жасауына көмектесіп, ашығырақ айтқанда Қазақстанда тіпті кейбіреулері сол қытайлармен бірге жұмыс жасап жүрген өзі Қытайға борышты сезініп, қытайлардың қойнына қазақтың қыздарын салып беретін, қазақтың қыздарын соларға таныстыратын, сондай төмен деңгейдегі өтте бір ластырлықпен айналысатын қазақтар да бар. Мейлі Қазақстанның қазағы болсын, немесе Қытайдан келген қандастар болсын, кім болса да олай жасауға ешқандай да хақысы жоқ. Ол Қытайменен жұмыс жасасаң, әрине адал еңбегімен жұмыс жасауға тиіссің, бірақ сен оған борыштар болып, қазақтың қызын оның қойнына салып беруге міндетті емессің. Ал салып бергің келіп тұрса, өзіңнің бірге туған әпекеңді, қарындасыңды немесе қызыңды барып қойнына салып бер. Сондықтан онымен бірге жасадым екен деп олай төмен деңгейге түсіп кетуге ешкімде міндетті емес. Одан да тауға шығып қой бағып кеткенің абзалырақ деп ойлаймыз. Содан кейін бесіншісі, Қытайдың сөзін сөйлейтіндер қытайшыл ма деп сұраған екенсіз. Бұл енді өте күлкілі сұрақ. Әрине Қытайдың сөзін сөйлейтіндер 100% қытайшыл болады. Өйткені Қытайдың осы 4-5 жылдан бері сондағы Қытайда тұрып жатқан астанды түркі ұлттарына жасап жатқан ұлттық езгісін әлемдік ақпаратқа бірін-бір екісін-екі айдай әлемге ашып, солардың жасап жатқан, ұлтымызға жасап жатқан қанды қырғын саясатын әлемге ашып отырған еріктілердің жағасына жармасып, олардың істеп жатқан жұмыстарын өтірікке шығарып, олардың жеке бастарын қаралап, жалалап, сол арқылы Қытайдың сөзін сөйлеп жүргендер, олар қытайшыл болады. Мысалға алып айтсақ, Қытайда туыс қамалғандардың осы жақтағы туысқандары осы Нағыз Атажұрт еріктілер сияқты мынау ерікті ұйымдарға келіп арыз беріп жатыр. 4-5 жылдан бері жалғасты беріліп жатыр қазірге дейін. Ал енді осы арыз беріп отырған адамдарды, арыз беріп отырған адамдардың Қытайдағы туысқандарына Қытай компартиясының мүшелері бар, сенің Қазақстандағы пәленше туысың анау заңсыз экстремистік ұйымдарға қатысып кетіпті, солармен бірігіп кетіпті, соны телефон шалып тоқтап, немесе барып соның туысының аузын жап деп жіберіп жатқан адамдар бар. Қытай компартиясы демек, бұндағы еріктілерді, Қытайдың қылмысын ашып жатқан еріктілерді, олар террористік заңсыз ұйым дейді. Және сонымен бірге Қазақстандағы осы Қытайдың сөзін сөйлеп отырған, олар жайшылықта ойбай біз Қытайды жек көреміз, Қытайда геноцид болып жатқан рас, біз оны ешқашан жоққа шығармаймыз, біз де оны жек көреміз дейді. Алайда сенің жек көретінің шын болса, оны шын солай геноцид болып жатыр деп оны айтып жүргендер көп қой, солай шынымен де мойындайтын болсаң, ондай болса сен де сол Қытайдың сол қылмысын жасап жатқан ұлтымызға, бауырларымызға, қарындастарымызға жасап жатқан зорлық зомбылығын сен де әшкерелі және әшкерелеп жатқан адамдардың жағасына жармасып олар жамандама. Демек сен оларды жамандайды екенсің. Кейбіреулер мынау шекарадан қашып өткен бауырларымызды өлтіріп, ол торғай өте алмайтын шекарадан, құс ұшып өте алмайтын шекарадан қалай өтеді деп. Бұл енді шекараны бұзып қашып өту кеше ғана немесе бүгін ғана болып жатқан жағдай емес. Бұл баяғыдан патшалық дәуірінен тартып, коммунистік Совет одағы дәуірінен де болған жағдайлар, қазіргі егемен Қазақстанның кезінде де бұл шекарадан бұзып өту, қашып өту үнемі болып жатқан болған жағдай. Бұдан бұрында қашып өтіп келгендер осында қалып қалған қаншама адамдар бар, көзі тірі куәгерлері де бар. Ал енді Қазақстанда қалдырмай Қытайға қайтарып берген қаншама адамдар бар мысалы үшін. Осы сияқты айналамызда Қазақстанға қашып келіп, осы қайтадан Қытайға қайтарылған адамдардың өзінен айналамызда тірі куәгер жетерлік. Мысалы, кейіннен азамат документін жасатып, заңды түрде Қазақстанға өтіп, азаматтығын алған қазақтарымызды баршылық осы егемендіктен кейін. Енді сол сияқты мына Қытайда қанды қырғын қасап
геноцид жүріп жатқан кезде басына күн туған қазақтардың шекарадан қашып өту әрине өтте қалыпты түсінуге тиіс жағдай. Дәл осы кезде осыларды өтірікшіге шығару немесе осыларды мал ұрысы етіп көрсету бұл әрине Қытай компартиясының ғана жымысқы саясаты. Қытай компартиясы бұларды қаралайды, жалалайды және осылардың басын сипап қанат астына алған Қазақстандағы еріктілерді Қытай компартиясы жамандайды. Олар террористік ұйым, заңсыз ұйым дейді және осындағы Қытайшыл бір топ қазақтар бұларды осындай қаралап жалалайды. Демек олардың бәрі қытайшылдар. Алайда Қазақстан билігі тарапынан ешқашан да ресми түрде мынау Қытайдағы геноцидке қарсы жұмыс жасап жүрген Нағыз Атажұрт еріктілерін ешқашан да заңсыз ұйым немесе террористік топ, экстремистік топ деп ешқашан да шектеу қойған жоқ. Ондай үкім шығарған жоқ. Ал енді ол үкімді шығарып отырған Қытай компартиясы әрине Қытай үшін ол заңсыз ұйым, экстремистік топ саналады. Және де осындағы Қытайшыл азнаулақ жерлік және қандас ағайындардан азнаулақ адамдар Нағыз Атажұрт еріктілерін заңсыз террористік ұйым деп айтады және халықаралық қандай да бір заңсыз экстремистік ұйымдарменен соларға теліп, соларға апарып жапсырып қаралағысы жалалағысы келеді. Бұл әрине Қытайдың арманының Қазақстандағы қазақтардың қолыменен өзіміздің қандастардың қолыменен жасалып жатқан қитұрқы жымысқы жалалары. Сондықтан ондай сөзді айтып жүргендер сол жаланы жауып жүргендердің бәрі қытайшыл болады әрине. Соныменен сөзім тамам. Кешіріңіздер тораптастыр, мынау тағы бір сұрағын мына кісінің байқамай қалған екен, енді байқап жатырмын, соған жауап бере кетейін. Бұл кісі жазыпты, егер жергілікті қазақ болса дейді, ол Қытайға ешқашан бармаған болса, Қытайды көрмеген болса, Қытай тілін білмейтін болса, ол да қытайшыл бола ма депті. Бұл арада бір нәрсені ескере кеткен жөн. Мысалы үшін Қытайға бармаған болса да, Қытайды көрмеген болса да, Қытай тілін білмейтін болса да, бірақ Қытайда болып жатқан геноцидті бүтін дүние жүзі әлем халқы ол геноцид түркі халықтарына азғындарға жасалып жатқан ұлттық езгі деп бүтін әлем мойындап бұның шындығы екенін бүтін дүние жүзі мойындап жатқан кезде дәл осы қылмысты ашып жатқан осы дүние жүзіне осыны жариялап жатқан мына Нағыз Атажұрт еріктілерін өтірікшіге шығару бұл кімнің пайдасына шешіледі мысалға. Мысалы Серікжанды өтірікші және оның командасын өтірікші деу арқылы бұлар осы жұмысты жоққа шығарып өтірікке шығарып түптің түбінде кімнің пайдасы Қытайдың пайдасына бұл Қытайда геноцид болған жоқ деген өйткені бүтін әлемге мына Қытайдың геноциді туралы нақтылы мәліметті дәлеліменен сипатымен оннеше мың видеоменен дәлелді сипат ретінде батыстық ақпаратқа берген бұл Нағыз Атажұрт еріктілер. Ал енді осыны жинақтап отырған осы Қытай қысымынан зардап шеккен адамдардың басын сипап олардың тұрмысына халықтан жанашыр мейірбан жылы жүректі адамдардың көмегіменен солардың тұрмысына көмектесіп отырған осы еріктілердің жұмысын өтірікке шығару жоққа шығару бұл Қытай геноцидін жоққа шығару деген сөз. Біліп те білмей Қытай геноцидін жоққа шығарып Қытайға көмектесу деген сөз. Демек бұл қытайшыл болады. Мысалы біреудің үйінің стенасы мысалы стенасының түбін мысалы сыртынан сіз қазып жатырсыз. Енді ол үйдің стенасы соларын әрекеттастың түбін сіз қазып жатырсыз, ол құлап қалуы мүмкін. Ол жерді сіз мүмкін өзіңіздің бас пайдаңыз үшін сол жерден алтын шығады деп біреуден естіп қазып жатқан болуыңыз мүмкін өзіңіздің қалтаңыз үшін. Мүмкін болмаса біреудің бопсалауымен қазып жатырсыз, немесе біреудің жарлығымен қазып жатырсыз, иә? Бірақ түптің түбінде ана іргетас шайқалып ана үй құлай ма жоқ па? Ал сонда ол үй құлауына сіз себепшісіз. Демек сізді бопсаласа да жарлық берсе де сіз бас пайдаңыз үшін де оны қазуға хақыңыз жоқ. Ол құлауы мүмкін сіздің себебіңізден. Сондықтан оны қазуға болмайды. Сол сияқты сіз мысалы үшін мына Нағыз Атажұрт еріктілерінің Қытай қылмысын ашып жатқан адамдардың артын қазып жала жауып қаралап жалалап отырсыз. Ал енді бұл деген сөз ертең күні бұлардың барлығын экстремистік қылмыстық топ деп бүтін әлемге солай жаптыратын болсаңыз ол жерде бүтін андағы жатқан 3-4 миллион қазақтың тамырына балта шауып жатырсыз. Демек қытайшыл болуыңыз әбден мүмкін. Ол сізге біреу жарлық берген болса да, біреу айлық берген болса да,
тіпті өзіңіздің бас пайдаңыз үшін былай қазып жүрген болсаңыз да, оны қазуға болмайтын нәрсе. Қазуға қазірше сізге тыйым салынатын нәрсе ол. Қазуға болмайды, өйткені ол жерде біреудің үйі тұр, мысалы баспанасы тұр, сол сияқты. Ал біреудің зарын, мұңын көтеріп жүрген азаматтардың артынан жалалап қаралау, бұл әрине өте өкінішті жағдай. Сондықтан ол Қытайға барған болсын, Қытайды көрген болсын, көрмеген болсын, бәрібір де ол енді Қытайдың мүддесіне жұмыс жасап, біліп те білмей жұмыс жасап жатқан болса, демек ол қытайшыл болуы әбден мүмкін. Сондықтан оны халық қытайшыл деп атаса, ол ешкімге де өкпелей алмайды деген ойдамыз.